Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Жазира Айсаева, сурдо аудармада Дәурен Қадырбекұлы. Бүгін көретіндеріңіз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Еңбекші Қазақ ауданы Масақ ауылының азаматтары маңғыстаулық ағайынға мал азығы тиелген көмек керуенін жөнелтті. Коронавирусқа қарсы екпе алып, камераға түсіріп, Инстаграмда бейнеролик жариялау. Облыста жаңа челлендж басталды. Аптап ыстықта абай болыңыз. Елде 46 градусқа дейін ыстық болады. 68-де 5 миллиард теңгеге ұлғайды. Бүгін Алматы облысының 2021-2023 жылдарға арналған бюджет нақтыланды. Қаржының басым бөлігі әлеуметтік салаға жұмсалмақ. Аясында мектептер салу, ұстаздардың жалақысын көбейту, пән кабинеттерін салу және білім беру нысандарына жөндеу жүргізіледі. Бұл жайлы облыстық мәслихаттың кезектен тыс 7-ші сессиясында айтылды. Алқалы жиында екі мәселе қаралды. Бір 2021-2023 жылдарға арналған облыстық бюджеттің шешіміне өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Екіншісі 2019-2021 жылдар аралығындағы облыстық әлеуметтік маңызы бар қатынастардың тізбесін айқындау туралы шешіміне өзгерістер енгізу жайлы баяндама жасалды. Жалпы бюджетте өзге салаларға да басымдық берілмек. Бүгінгі сессияға мәселелерін бәрін қарадық. 55 миллиардтай қаржы бөлінді. 2,2 миллиард ауыл шаруашылығына. Биыл білесіздер, қуаңшылық жыл. Егіндері көп шаруалардың егіндері шықпай қалды. Суару мәселесі кішкене проблемалы болды. Соған бүгін ең көп қаржы 2,2 миллиард теңге ауыл шаруашылығына қаржы бөлінді. Енді келесі сессияға ойлаймын, тағы да қарап жатамыз. Қаржылар көбейеді, республикадан келеді деп күтіп отырмыз, дорожный карта занятости. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына тарту. Алматы облысында алдағы 5 айда 900-ден астам іс-шара өткізіледі. Түндігін түретін ауқымды бастамалар мерейлі дата 16 желтоқсанға орайластырылып отыр. Жоспарлы жобалар бүгін Жетісу медиа ақпараттық алаңында таныстырылды. Шаралар тізбегін алдымен қарекет ет бауырым меценаттар форумы бастап тұр. Қайырымдылық акциясы өңірдің барлық аудан қаласында іске асырылады. Жергілікті жерлердегі атымтай жомарт азаматтардың басын қосып, көмекке мұқтаж отбасыларына жәрдем беріледі. Мұнымен қоса 30 жылдық аясында жетісулық 30 ақынның кітабы оқырманға жол тартпақ. Бүгінде жинақ томдар сұрыпталу үстінде. Енді ірі шаралардың ішінде былтырғы жылы дәстүрлі түрде өтіп жатқан шаралардың бәрі өзінің күнтізбесінде қалып отыр. Біздің жаңағы ішкі саясаттың басқармасында қаралғандай, әр басқармасының өзінің жаңағы жоспарындағы бар шаралар атқарылады. Ал дегенмен республикада жаңағы әр шара өзінің мына айлық жаңағы тақырыбында өтіп жатқандықтан, сол ай сайын сол тақырыпты біз қамтып отыруымыз керек. Облыста еріктілер жылының жалғасы ретінде егістер марафоны жалпыұлттық жобасы іске асырылып келеді. Мемлекет басшысы айқындаған волонтерліктің 7 бағыты және егістер марафоны бастамасымен 1216 акция өткізілді. 75 мұқтаж отбасы тұрғын үй алды, 9000 отбасына азық-түлік себеті үлестіріліп берілді. Жақсылық жасап жарысқан жетісулықтар жобасын жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Елдар Сапаров мәлімдеді. Гүлнар Мұқанқызына, қарекет қорының салымшыларына да бәріне үлкен рахмет. Медиа жоспардағы жұмыстар негізгі үш бағыттан тұрады. Олар ұйымдастыру дайындық, ақпараттық имидждік жұмыс және 12 тақырыптық бағыт бойынша мерекелік іс-шаралардың оқиғалар қатары. Облыс көлемінде тәуелсіздік тойын тойлау шаралар жоспары әуеліде 253 тармақтан тұрса, қазір 282 тармақты құрайды. Жалпы тәуелсіздік тойын тойлап қана қоймай, аймақтың әлеуметтік-экономикалық даму қарқынын көрсету де басты мақсаттың бірі. Алғашқы желтоқсанға дейін облыста бірнеше нысандар ашылып, ел игілігіне берілмекші. Камшат Мухамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қарабалақ ауылында 600 басқа арналған сүт тауарлы ферма ашылады. Кешен келесі жылы жұмысын бастайды. Ауқымды жобаны Иран өндірушілері қаржыландырған. Бұл Ескелді ауданының ғана емес, жалпы еліміздің экспорттық-импорттық әлеуетін арттыратын анық. Фермерлер жергілікті халықтан жылына 7 миллион литрге дейін сүт алуға ниетті.
Мұнда австралиялық тұқымда 600 бас ірі қара мал әкелінген. Әлемнің жетекші брендтерінің жоғары сыныпты жабдықтары қойылған. Техника толықтай автоматтандырылған. Ескелді ауданында салынып жатқан сүт тауар фермасы өңірдегі алдыңғы қатарлы фермалардың бірі болмақ. Мал шаруашылығы кешенінде 2 сарай бар. Әрқайсысының құны 1 миллиард теңге. Жасанды интеллектінің арқасында мал қорайшы тазалықта, ал малдарға жем су салу техниканың көмегі арқылы жүзеге асырылмақ. Бұл инвестициялық жоба бойынша салынып жатқан не? Фирма. Қазір біз 256 басқа бірінші этабымыз дайын, инвестициялық 1 миллиард теңге бөлінген. Біз 270 басқа годовой 1-3 миллион сүт алуға қазір жасап жатырмыз сондай жағдайларды. Гольштейн тұқымды сиырларды күнделікті сауса 18 тонна сүт береді. Сөйтіп жылына 7 миллион литр шикі сүт алуға болады. Бұл өнім тек республикаға емес, шетелге шығаруға да жеткілікті. Фермерлердің айтуынша өткен айда келген сиырлар биыл бұзаулайды. Осылайша асыл тұқымды ірі қара малдың гендік қоры едәуір артады. Ескелді ауданында осы бірінші осындай үлкен мтв салынып жатыр. Инвестор Иран сүт мәселерін деген өзі қаражатыменен жасап жатыр. Енді қазір күнге алып келгендер 33 бас Голштейн сүтті бағытта сиыр. Енді осы ферма құдай бұйырса осы тамыздың аяғына дейін бітіп қалар, қазір 70%-ке орындалған жұмыстары жүріп жатыр. Кешенде жұмыс істейтін жұмысшылар үшін жақын жерде тегін тұратын және тамақтанатын 28 орынды жатақхана салынады. Болашақта фермерлер сүт және сүт өнімдерін алу, сақтау, жеткізудің басын құрап, тұтас желілік құрастырмақ. Әзиза Ғазезқызы, Әдина Смағұлова, Қайрат Қастырғанов, Жетісу телеарнасы. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Еңбекшіқазақ ауданы Масақ ауылының ер азаматтары ерледі. Биылғы қуаңшылық салдарынан төрт түрлік аштыққа ұрынған маңғыстаулық ағайынға мал азығы тиелген көмек керуенін аттандырды. Ендеше жұрт болып жиналған жемшөптің жалпы мөлшері қанша, тілшіміз көріп қайтты. Масақ бекетінде шөп тиелген көліктерді қарасы қалың. Бір жағы вагонға басып үлгірмей жатса, екінші жағынан ентелеп іркес-тіркес келіп жатыр. Мұның бәрі Маңғыстаудағы жылқысы жал құйрығын жеміріп, ірі қара ақ сүйекпен тал кеміріп, түйесі шөгіп, қой ешкісі ашыққан ағайынға деген Жетісу жерінің ыстық ықыласы. Ел бірлігін естен шығармай ауыл азаматтарын аттанысқа келтіріп, асарлатып, батыстағы бауырдың қиындығын тең бөлейік деп ту көтерген азамат Жандос Нұрғайып. Ғаламтордың бетінде бар ғой, жаңалық көреміз. Сол кезде көріп отырып, сол өңірдің, бас өңірдің бана қиыншылығын көрдім де, сол қатты жанға батты. Бұл мәселені көтермеске не деген ой келді. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, өздерінің аузынан бөліп жарып осындай қиын қыстау кезде осы ағайынның, осы елдің қасынан табылған халыққа мыңдап рахмет айтамын ауданның атынан. Қайырымдылық қазақ жұртының қанына әу бастан сіңген асыл қасиет емес пе? Өздері де қуаңшылықтың зардабын тартып жатқандарына қарамастан, ауыздағысын жырып қолдағысын бөліп берді. Ең болмағаны бірер орам жоңышқа мен дем берсе, неше жүздеген шөп престерін әкеліп ортаға салғандары да аз емес. Тіпті Шелек өңіріндегі қоғамдық қорлар да құрғарап қалмады. Үйсін тауы қандастар қоры 4,5 тонна ақ жемін ала келіпті. Бауырларымыздың үндеуіне үн қосып, өзіміздің бір үлесімізді қосайық деп Үйсінтау бауырайында өскен ұрпақтарымыз солардың көмегімен жылуының арқасында осыншылық бір аздай ғана тардай ғана көмегімізді атап отырмыз. Бұл әзір мына жерде 4,5 тоннадай жем дайындадық. Бас аяғы екі аптайын аласында атқарылған шаруа бұл. Жалпы 15 мың престен аса жоңышқа мен неше жүздеген шөп орамдары жиналған. Әрі екі вагонға жүк боларлық жем тағы бар. Ал Шелек өңірінің әр ауылынан келіп жатқан көмек көліктері әлі де толастар емес. Осына ұлы дүрмекке үн қосамыз деген, игі шарадан шет қалмаймыз деген азаматтардың қатары сағат санап емес, сәт санап артып келеді. Мына менің артымда тұрған 2500 дана сығымдалған шөп орамы мен 3 тоннадан аса жемді Ашсай ауылының жомарт бейіл азаматтары жеткізіп отыр.
Жарыссаң жақсылық жасап жарыс демекші, малы күйзелген Маңғыстаудың шетпе ауданына дейін шөп жеткізетін 20 вагонды облыс әкімдігі тегін алып беріп отыр. Ал масақ бекетіндегі қара жұмысқа кіріскен азаматтардың асауқатын ауылдағы ақ жеңгелер әзірлеп мәресере. Әркім өз қалдерінше бірі малын, бірі азық түлігімен қаржылай көмегін аяп жатқан жоқ. Ал жұрттан жиналған дүниенің ине сабақ жібіне дейін есебі анық дейді ұйымдастырушылар. Судында сұрау бар деген бір жақсы сөзіміз бар ғой. Сол сияқты бәрінің орны бар дүние, орнымен бәрі істеліп жатыр. Бүгінгі таңда Құдай қаласа облыс әкімшілігінің көмегімен КТЖ, КТТ теміржол тасымалдау көмегімен осы біздің қойған сұрақтардың бәрі қосылып шешіліп 20 вагон Құдай бұйырса тегін алып отырмыз. Басшы ағаларымызға бәріне рахмет айтамын аудан халқының атынан. Көп түкірсе көл береке басып бірлікте демекші қазақ баласына қашанда бір жағадан бас бір жеңнен қол шығара білмек керек. Әр қазақ менің жалғызым деп білер болсақ қиналған бауырға барымызды аямай жүректегі ізгілік отын лаулатқанымыз абзал. Егіске келгенде сен биде мен қара деп бөлінбеуіміз керек дейді ауыл азаматтары мен қоғам белсенділері. Ол бекерден бекер емес, Алматы облысының өзінде қуаншылық. Шөп алынбай жатыр, шабындықта жоқ. Соған қарамай, өзінің малының, өзінің жанұясынан алып, жырып, өзіміздің маңғыстаулық бауырға жасап атқан енді бұндай халыққа не дейсің? Бұл нағыз атам қазақтан, бабамыздан қалған арық қанымызды айғайлап тұрған ауызбіршілік, жомарттық, кеңпейілдік, бауырмашылдық деген барлық қасиет мен осы жерде жиналып тұр. Соған көзіміз жетіп тұр. Осында жергілікті өзін өзі басқару институтын дамытуымыз керек. Бұған халық дайын, асарласа, жылу, тағы да басқа институттарды қосып, тек осыған мемлекеттік деңгейде жергілікті әкімдер тарапынан да ұйымдастыру, олардың тікелей конституциялық міндеті болып табылады, осыған қолдау жасалынса, осыны тынысын ашса, бұндай шаралардың барлығы өте оңтайлы шешілетініне күмәнім жоқ. Айта кетерлігі жиналған жем шөптің молдығы соншама берілген 20 вагон аздық ететін тәрізді тағы 5 тіркемеге тиелуі мүмкін. Ал батыстағы бауырларға жол тартар жетісулық ағайынның аманаты 30-шы шілдеге дейін жететін болады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Елдегі эпидахуалға тоқталса, Қазақстанда коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 550 мыңға жетті. Денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше, республикада өткен тәулікте 6925 адамнан індет анықталды. Ең көп жағдай ел астанасы Нұр-Сұлтан қаласында тіркелген. Мегаполисте бір күннің өзінде 1531 тұрғынның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Сонымен қатар Алматыда 1250 жағдай анықталып отыр. Бүгінде 25 мыңға жуық қазақстандық стационарларда, ал 64 мыңнан аса науқас амбулаториялық жағдайда ем алып жатыр. 319 тұрғынның жағдайы өте ауыр деп бағаланған. Біз вакцинациялаймыз, індетке тосқауыл боламыз. Осындай атаумен облыстық денсаулық сақтау және ішкі саясат басқармасы бірлесіп челлендж іске қосты. Талаптар өте қарапайым. Камераға коронавирусқа қарсы екпе алып, Инстаграмда бейнеролик жариялау қажет. Челлендж 25 тамызға дейін жалғасады. Айта кетсек, облыста қазіргі күні 244 егу пункті, оның ішінде 174 ауылдық ауруханалар мен дәрігерлік амбулаторияларда орналасқан. Вакцинацияға жеке медициналық орталықтарда тартылған. Өңірде олардың саны 10, ерікті мұнда бойынша қызметтерді 17 жылжымалы медициналық кешен мен 71 мобильді бригада көрсетеді. Бұл туралы журналистермен өткен брифингте Алматы облысы бойынша денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары мәлімдеді. Арман Жансенгіров азаматтарды белсенді вакцинациялауға шақырды. Қауіпті ауруды жеңу үшін тұрғындардың кем дегенде 60% егілуі керек. Біздің облысқа вакциналардың төрт түрі жеткізілді. Бұл Спутник V, Каз-Ковид Ин, Хаят-Вак және Корона-Вак. Температура жағдайында олардың бәрі әртүрлі. Ви Спутнигі 20 градус температурада сақталуы керек. Ол үшін бізде автомұздатқыштар сатып алынды. Сондай-ақ барлық егу пункттерінде мұздатқыштар бар. Хаят-Вак, Каз-Ковид Ин және Корона-Вак. Оларды әдеттегі вакциналардағыдай температура режимі бар. -2-8 градусқа дейін. Батумиді топан су басты, ал НАСА ғарыш бағын көрсетті. Кезек жақын жаңалықтарында.
Грузияда толасы жауған жаңбырдан Батуми қаласын су басты. Шеректеп құйған жауыннан қала көшелерінде су жайылып, көлік қатынасы тоқтап қалды. Шахардың суару жүйесі істен шығып, үйлердің бірнеше қабаты суға толған. Жауын шашынан туристік аймақтарда қатты зардап шеккен. Қазір табиғат аясының салдарымен күресіп жатыр. Ал синоптиктер жауын тағы да бірнеше күн жалғасатынын айтады. Ғарышта жұлдыздардың пайда болуына ықпал ететін орындар бар. Олардың бірі Орион тұмандығы. Ол жерден небәрі 1500 жарық жылы қашықтықта орналасқан және біздің планетамызға ең жақын жұлдыз түзуші аймақ болып саналады. НАСА жариялаған суретте 3000-нен астам әртүрлі көлемдегі жұлдыздар көрсетілген. Чехияда індеттің беті қайтып, науқастар саны азая бастады. Енді елде баспанасыздарды вакцинациялау бағдарламасы жүзеге асуда. Ұзақ уақыт көшені кезгендер вирусты тарататын топ саналып келген. Белсенділер Прагада осы кісілерге арналған жылжымалы вакцинациялау пунктін ашты. Ал бүгіннен бастап дәрігерлер үйсіздер тұратын баспаналарды аралап, вакцина еге бастады. Прагадағы қоғамдық ұйым үйсіздерді індеттен сақтау бағдарламасын қолға алды. Жаз басында қоғам белсенділері баспанасыздар арасында өлім жітім көрсеткішін зерттемек болған еді. Алайда нақты санын ешкім білмейтін болып шықты. Иммунитетті нашар, дұрыс тамақтанбайтын, әрі гигиенаны сақтауға мүмкіндігі жоқ бұл адамдарға ауру жиі асқынып кетеді. Волонтерлерден құралған топ кезбелер тұратын арнайы лагерлерге барып, оларға көмек көрсетіп жатыр. Шахан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Аяулым Сансызбаева. Бүгін Елордадағы ұлттық академиялық кітапханада классик жазушы Әбдіжәміл Нұрпейісовке арналған зал ашылды. Игі іске Алтын Қыран Фондейшн қоғамдық қоры қаржылық қолдау көрсеткен. Сонымен қатар Әбдіжәміл Нұрпейісов шығармашылығы туралы халықаралық конференция өтті. Оған Ресей, Қытай мемлекеті мен республикамыздың әдебиет өкілдері онлайн қосылды. Әбдіжәміл Нұрпейісов 98 жаста жазушы денсаулығына байланысты бүгінгі іс-шараға келе алмады, бірақ конференцияға онлайн қосылды. Залдың ашылуына мәдениет және спорт министрі, ақын, жазушы, қоғам қайраткерлері қатысты. Зал оқырмандар үшін классикалық стилде жабдықталып, жазушының өзі жинаған кітаптары қойылған. Бұл жалпы дүниежүзілік дәстүр. Үлкен жазушыларға, әдебиет, қоғам қайраткерлерінің атына зал ашу, олардың бүкіл өмір бойы жасаған жұмыстарына, әдебиетке деген қосқан дүниежүзілік деңгейдегі үлестеріне мәртебе және тағзым ретінде қарастыруға болады. Біздің Әбдіжәміл ағамыз әдебиетіміздің үлкен мақтанышы, Құдайға шүкір 98 жасқа келіп жатыр. Сонымен қатар өздеріңіз білесіздер, ксро мемлекеттік сыйлықтың лауреаты. Заңғар жазушы ксро мемлекеттік сыйлығының иегері, жазушылық қабілеті Европаны мойындатқан аңыз тұлға. Оның «Қан мен тер» трилогиясы 30-дан астам шет тіліне аударылып, шығарманың желісі бойынша екі бөлімнен тұратын кино туынды түсірілген. Ол «Соңғы парыз» романы арқылы арал экологиясына дүниежүзі қайраткерлерінің назарын аудартқан қазақ қаламгерлерінің ақсақалы. Ал Әбдіжәміл аға болса, саусағы мүйіз, көңіл күйіз болып, өзінің қалама шығармаларын өз қолымен қайта-қайта жазып, өз қолымен қайта-қайта көшірген. Бұл еңбекқорлық жағынан біздің ұлы әбен Лев Толстойдың өзінен асып түскен деп айтар едім. Егер Толстой байнаймен 13 жылда қайта жазып бітірсе, әбен өз шығармаларының канондық нұсқасын 70 жыл бойы қайта жазып бітірді. Міне еңбекпен осыны айту керек. Бұл шығармашылығына, өз шығармашылығына аса ыждахат пен, аса сарабал сыншылық пен, аса жауапкершілік пен қараудың асқан үлгісі. 2019 жылы президент Қасым Жомарт Тоқаев қазақ әдебиетіне мол үлес қосқан ксро классик жазушысына еліміздегі ең жоғарғы награда еңбек ері медалін табыс еткен еді. Енді қайталанбас тұлғаның қолжазбаларын оқырман кітапханадан көріп оқи алады. Қатысушылар Әбдіжәміл Нұрпейісовке мықты денсаулық пен 100 жылдық мерейтойында аман есен кездесуді тілеп тарқасты. Әзиза Ғазезқызы, Аманжол Мұқтыбай, Нұрсұлтан. Елімізде 46 градусқа дейін аптап ыстық күтіледі, ал облысымызда апта соңына дейін ыстық сақталады. Өңірімізде күн райының ыстық болуына орай жедел жәрдем жұмысына жүгінушілер саны артқан. Күн температурасының жоғары болуы қан қысымымен ауыратын адамдарға да әсер етіп жатқан көрінеді. Тілші тарқатсын. Күн өту Алматы облысында аптап ыстықтан дәрігерлер көмегіне жүгінушілер саны артқан. Әсіресе созылмалы аурулары мен қан қысымы бар тұрғындардан шақыртулар жиі түсетін болыпты. Мәселен, жедел жәрдем қызметіне тәулігіне 1000-нан астам адам қоңырау шалады.
основном из-за жары увеличение пошло именно да, по сердечно-сосудистым заболеваниям. Аптап ыстықтың әсерінен қоңыраулардың дені жүрек қан тамырлары ауруларынан, жүйке ауруларының қозуына байланысты болып жатыр. Мәселен, өткен жылы аталған ауру бойынша 10 күнде 4,5 мыңнан астан қоңырау түскен. Ал биыл 5782. Біз барлық күшімізді салып жатырмыз. Өйткені науқастарға уақытылы, дер кезінде көмек береміз. Ол үшін шамамен 205 бригада жұмылдырылған. Көшеде шөл қысқан жұртты жиі кезіктіресін, ені көлін кездеп жүр. Ал күн қызған шақта жағажайлар мен өзен көлдердің жағалауларында адам көп. Тіпті балалардың өзі қаладағы субұрқақтарды жағалап жүр. Күн ысығанда тек адамдар ғана емес, өсімдіктерде шөлдеп қалады. Осы орайда суғарушылар қаланың жасыл желегін күтіп баптап, күнде суғарады. Бұл Қозай Меделханұлының жұмысы. Қаламыздың осындай көркейіп гүлденуі үшін, гүлшөптердің әдемі болып тұруы үшін күніне тұрақты 6-8 сағатқа дейін суғарамыз. Енді елімізге елеулі еңбек қоса алмасақ та осындай қаламыздың осындай гүлденіп көркеюіне қарлығаштың қанатымен су сепкендей болса да аз да болса да еңбегімізді сіңіріп жатырмыз. Ал синоптиктер еліміздің басым бөлігінде 46 градусқа дейін аптап ыстық күтілетінін айтады. Әсіресе елдің оңтүстігі мен оңтүстік батысында күн ысып, ауа температурасы күндіз 38-46 градусқа дейін көтеріледі. Жауын шашын болмайды. Ал облысымызда апта соңына дейін ыстық сақталады екен. Бұл ыстық біздің аптаның соңына дейін жалғасады. Аптаның соңында біртіндеп ауа температурасының төмендеуі. Келесі айда, тамызда температураның күндізгі және төменгі көрсеткіштері 35-ке дейін төмендейді. Осы айдың соңында бұршақ және желдің күшеюі 15-20 метр секундқа дейін байқалады. Дәрігерлер күн астында көп жүрмеуге кеңес береді. Өйткені түскі 1 мен кешкі 5-тің арасында күн сәулесі адам ағзасына кері әсер етеді екен. Бұл аралықта далаға шықпауға кеңес береді. Бастысы бұл шектеуге назар аударып, бас киім киіп, көбірек су ішу қажет екенін ескертеді. Елдана Сәрсенбаева, Майди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Садақ атудан Алматы облысының жастар құрамасы Қазақстан біріншілігі мен әлем чемпионатына дайындалып жатыр. Жерлестеріміз елішілік жарыста командалық есепте топ жаруды көздеп отыр. Жаһандық бәсекеде де барын салмақ. Қазақстанның жастар ойындарында Алматы облысының спортшылары командалық есепте бас жүлдені жеңіп алған еді. Сол жарыстың қорытындысы бойынша жақсы нәтиже көрсеткен жетісулық қыз ел құрамасына алынып, әлем біріншілігінде өнер көрсету құқығына ие болды. Солардың бірі Айжан Сейдахметова. 18 жастағы бойжеткен садақтан атудан халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанған. Мен садақ ату спортымен 6 жыл айналысамын. Менің басты мақсаттарым ол жаттықтырушыларымның көңілін қалдырмай. Тек қана жақсы нәтижелер көрсетіп, тек қана алға басу. Олимпиада ойындарына қатысып, жақсы жүлделі орын алып келіп, жақсы тренер болу. Айта кетейік, дүниежүзілік бәсеке тамыз айында Польшада жалауын желбіретпек. Оған дейін Қазақстан біріншілігі ұйымдастырылады. Республикалық дода Талғар ауданындағы Ақбұлақ спорттық сауықтыру кешенінде өтеді. Жерлестеріміз қазір оған қызу дайындық жүргізіп жатыр. Жетісулықтардың басты мақсаты командалық есепте бірінші орыннан көріну. Біз классикалық және компаунд садағы бойынша сынға түсіп, Қазақстан чемпионатында көптеп алтын алуды жоспарлап отырмыз. Спортшыларымыздың дайындық деңгейі өте жақсы. Олар Қазақстан жастар ойынында топ жарды. Енді ел біріншілігінде білгенінен жаңылмайды деп сенеміз. Қазақстан біріншілігі шілденің 30 күні басталады. Қазір жерлестеріміз соңғы дайындық кезеңдерін пысықтап жатыр. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге тілшілеріміз дайындаған ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.